Жылдамдылық, жайлылық, ал ең бастысы ыңғайлылық. Динара Алиева өзінің су жаңа арбасын осылай сипаттап отыр. Жас қыз церебралды паралич дертіне шалдыққан. Қазір ол автоматтандырылған электр желісі бар арбаны сынақтан өткізуде. Меня нашли предприятие ТНС. Маған ТНС кәсіпорнынан хабарласып, жаңа арбаға ие болу мүмкіндігім бар екені жайлы айтты. Мен отандық өнімнің алғашқы иесі атанады екенмін. Өте қуаныштымын. Мен мүмкіндігі шектеулі әрбір азаматтың осындай арбаға қолы жетсе екен деймін. Демеушілер табылып көмектессе деймін. Бұл арбаның артықшылығы көп. Мәселе, мен лифтімен өзім жүре аламын. Бір күні лифтіден жалғыз түсіп едім, анам мені жоғалтып алып, қатты қорқып қалыпты. Динара қазір өзінің бұрынғы арбасына отырғысы келмейді. Өйткені жаңа арбаны зарядтап алып, онымен 8 сағат бойы тынымсыз қозғалыста жүруге болады. Алғашқы 3 арбаны тыныс зауытының мамандары арнайы сатып алған үлгіге қарап отырып, қолмен жинаған. Электр желесі бар арбалар нұсқасының авторы тыныс кәсіпорнының қарапайым конструкторы Владимир Федянов. Я прочел конвенцию международную по, значит, оказанию... Мүгедектер арбасының көкшетаулық үлгісін жасамас бұрын, мен мүгедектерге көмек көрсету бойынша халықаралық конвенцияның техникалық талаптарымен таныстым. Одан басқа да қажет деген барлық кітаптарды оқып шықтым. Мына жасалған арбаның дөңгелегі мен электроникасынан басқасы осы зауытта өндірілген. По предложению руководителей... Осыныз еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінен түскен болатын. Сөйтіп 2018 жылы электр желісі бар арбалардың өндірісін қолға алдық. Алдымен техникалық тапсырыс бойынша оның алғашқы сұлбасын жасап, 2018 жылдың мамыр айында ұсындық. Жасалған арбаның қысқаша техникалық сипаттамасына келсек, оның жалпы салмағы 70 келі. Бір аккумулятормен жүру қашықтығы 15 шақырым, екеуімен сәйкесінше 30 шақырым. 140 келі салмақты көтере алады. Электроқозғалтқышының қуаты 250 ватт, жылдамдығы сағатына 7 километр. Алдағы уақытта арбаның өзіндік салмағын азайтып, құрылымын жетілдіру көзделген. Абзал Азаматұлы, Мәдина Смағұлова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.